Қазақ үшін жеті қазынаның бірі саналатын ит атаулының бүгінде қадыры кетіп, құты қашқан ба дерсің. Себебі үйсіз, күйсіз көше кезген төрт аяқты көп. Қаңғыбас иттерден жұрт үрейленіп жүргенін жасырмайды. Әсіресе ата-аналар мектепке баратын балалар үшін алаңдаулы. На Нұрсатта, на мусорканың қасында үнемі жабай иттер жүреді. Сол себепті балдарға өте алаңдап отырамыз. Азанғы уақытта және сабақтың қайсысын күтіп алып. Көршім өткенде баласын иттеп алып, Қаратау әкімшілігіне барған тұғын. Жыл басынан бері бұралқы иттерден зардап шеккендер қатары көбейіп кеткен. Мұны дәрігерлер растап отыр. Соңғы кезде күніне 15-20 науқас осындай шағыммен ауруханаға түсетін көрінеді. Ал олардың басым бөлігі балалар. Қарап жатқан науқастардың арасында иесіз жануарлардан зардап шеккен науқастардың саны 16%-ға өскен. Балалар жарақатын жаңа айтып өткеніміздей, ол да өсімен бет жарақаттарымен балдар келіп жатыр. Бетін тістеп тастаған, немесе қолын тістеп тастаған. Ал ветеринарлар соңғы кезде қаңғыбас иттерді аулау қиындап кетті дейді. Олар ұйықтататын препараттардан пайда болмай, бұралқы иттерден айырылып қалып жатқандарын айтады. Биыл жылы 18 мың ит мысық ауланған болса, оның 16 мыңы жуық ит мысықтар жойылды. Ал оның 1500-ы жаңағыдай зоо еріктілер тарапынан алып кетілді, өздері асырап алуға. Бірақ ол зоо еріктілер алып кеткен иттердің ол ары қарай бар не істейтіні ол бізге белгісіз. Биыл қаңғыбас иттер мен мысықтарды аулауға бюджеттен 98 миллион теңге бөлінген. Қомақты қаражат қаралып отырса да мегаполисте тек 4 бригада жұмыс істейді екен. Мамандар үй жануарына жауапкершілікпен қарауға, оларды көшеде қараусыз тастамауға шақырады.